Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды мәдениет саласын дамыту бағытындағы жұмыстарды саралау үшін мәдениет және өнер қайраткерлерін қабылдады. Кездесуге Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Нұрғиса Дәуешев, продюсер, режиссер, сценарист Сержан Молдасанұлы, әнші Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Мейрамбек Беспаев қатысып, Түркістанда өнер мәдениет салаларын дамыту бағытында пікір алмасты. Биыл Конгресс Холл көпсалалы кешеніне қосымша мәдениет қызметкерлеріне 100 штат бірлігі берілген. Жаңа жұмыс орындарына мамандар алу үшін арнайы хабарламалар беріліп, әлеуметтік желілерде таратылды. Сондай-ақ Астана, Алматы қалаларына өкілдер жіберіліп, өнер мамандарын даярлайтын жоғары оқу орындарына ақпараттық түсіндірме жұмыстары жүргізіліпті. Нәтижесінде арнайы кастинг жарияланып, алғашқы іріктеуге Қазақстанның әр өңірінен өтініштер түскен. Түркістанға келгенде барлығы сол біздің өзіміздің дәстүрді, өзіміздің бұрынғы ескі ата-бабаларымыздан қалған нәрселерді көргісі келетті. Мәдениет болсын, қайсы болсын, қала болсын да сол ескі қаланы көргісі келетті. Мынау жаңа қала ешкімге қызық емес, мұндай қалалар талай толып жатыр ғой. Соны бір сақтап қалайық деп, менің ойым сол. Түркістан дегенде мынау келген қонақтарға да, мынау сырттан келген басқа елдерден келген қонақтарға қызығы сол. Біздің қазақ халқының салт-дәстүрін қалай жасап жатыр. Мысалы, мына этногородокта апаларымыз жүн түтіп отырады. Сосын оны жіп иіріп отырады. Мына осындай екен ғой деп қызығады. Келген иностранцтермен жүрмін ғой. Вот сол керек екен оларға. Бірінші кезекте. Сосын Түркістан деген енді өзімсің бренд шығару керексің ғой деп. Халқың тұрмысын, мәдениетін, экономиканы сол бір бимен ғана көрсетсе болады. Облыстық мәдениет және туризм басқармасының басшысы Әзімхан Қойлыбаев осы бағытта бекітілген арнайы жоспарға сәйкес қазіргі таңдағы шығармашылық ұжымдарды қалыптастыру жұмыстары туралы баяндады. Руханият ордасына Алматы, Шымкент, Қарағанды, Тараз, Қызылорда, Петропавл қалалары мен Түркістан облысының аудандарынан 80-ге жуық түрлі өнер иелері келіп, өз бақтарын сынады. Байқаудан соң 54 жас маман іріктеліп алынған. Бүгінде жаңа ұжыммен продюсер, режиссер, сценарист, тележүргізуші Сержан Молдасанұлы тығыз жұмыс істеп жатыр. Бір жаңашылық бар, ниеттер басқа екенін көргеннен кейін мен де тәуекел еттім, жасыратын жоқ. Бірақ енді үлкен уайым болды. Ең бірінші келгеннен кейін артқа шегінетін жол жоқ. Өйткені үлкен уайым, ертең кім келеді? Келгеннен кейін кадрлардың бәрін қайдан табамыз? Енді алдында жарнама берілді, жұмыс істеді жігіттер бәрі түгел. Келіп жатыр, хабарласып жатыр деп. Ең бірінші қуанғаным, мен келген кезде екі күн кастинг болды. Сұмдық бірінен бір өткен таланттар өте кепті. Көп кепті енді. Соның ішінен кейін Алматыда үлкен жерде жүріп, бір екі адамның басын қосып айтайын десеңіз, үйлеспейтін екі дауыс табу біраз ұзақ болатын. Бірақ мынаның бәрі бірін-бірі іздеп келген сияқты үлкен ұжым кепті. Өте талантты, шетінен қазір енді біз бір күн бос қойып жатқанымыз жоқ. Үлкен дайындықтар жүріп жатыр. Жаңа өзіңіз шет жағасын көрдіңіз. Менде келіп жаңағы үлкен үлкен армандарымыз бар. Қазір енді алдағы үлкен шараға ешкім де жоқ. Бір номерлар көрсетті деген ойымыз бар. Сосын мынау мысалға әр облыста Ақтөбеде хор бар мысалға. Оны бүткіл Астана үлкен концерттеріне шақырады. Павлодарда оркестр бар. Бірақ олардың рөлі республикалық деңгейде өте жоғары. Немесе жаңа Қарағандыда үлкен балет жаңа несі бар, бишілер ұжымдары бар. Олардың орны республикада өте жоғары. Түркістанда сондай бір ұжымдар болу керек. Соған сай кадрлар өте кетті. Мен соны көріп қуандым. Жаңа енді оны болашақта көре жатарсыз. Енді менде бір ғана уайым болып тұрды. Бір ел басқаруға азаматтар, іскер өздеріңіз секілді кісілер келген кезде бір көш келеді. Сол көш қайырлы болса екен деймін. Мен ойладым, мынаны қарадым да, бір мынау бір золотой поколение. Бұны ат басында алтын уәде етіп кейде ешкім сендіріп алып келмеуіңіз мүмкін. Мен өзім таң қалдым, қалай қалай жан жақтан құйыла салған бұлар деп. Сосын бәрінің ниеті өшірдік секілді. Өшірді өстейміз, өшірден шығамыз осылай. Сосын мен күніге бір уақ әне Шымкентке тартып кеттім, кеше театрға алдым арасында. Апарып басқа бұрыннан келе жатқан ұжымдардың қандай базада жұмыс істеп жатқанын көрсетіп жатырмын. Сонда айтамын, мен салыстырып қараңдар. Бұл сендерге берілген мүмкіндік. Анамен салыстырғанда сендердің жұмыс істеп жатқандарың космос деп. Олар оның бәрінен жақсы сезініп отыр, үміттері бар. Мен бір ғана ойым бар, осылардан айырылып қалмасақ. Бұлар тамыр келген. Ертең осылардан көп нәрсе өсіп шығайын деп отыр, өніп шығайын деп отыр. Одан кейін әрдайым бұлар ертең карифеге айналады. Сосын енді кімнің уақытында келді, қандай бастамамен келді, әрине жақсы сөз айтылып жүрген жақсы ғой. Мен ойлаймын,
просто Түркістанға байланысты жалпы үлкен руханият таңба айтылған кезде осы сіздердің есімдеріңіз қатар аталу керек деп ойлаймын. Өткен соған лайықты бір-бір карифелер осы Түркістанға өздерін-өздер кепті. Сосын маған мынандай адам ретінде, жалпы өнер адам ретінде маған бір қат нәрсе әсер етті. Сол қыздар жігіттерді көріп, бұлар осылай келді. Сосын мен жаңа мюзикл дегенде ең бірінші аузыма есіме мынандай ат келді. Жалпы құстар қайтып келеді деген мюзикл жасайық. Енді Түркістан деген түркі жұртының үлкен астанасы, бұл жерде қандай руханият болды, қандай мәдениет болды, қаншама кітапхана болды, ғасырлар өтті, әртүрлі замандар өтті. Сөйтіп те Түркістан бәрі кетті, қайтадан Түркістан өзінің күлей дәуіріне келді. Сол кезде Түркістанның сол ата-бабаларынан қалған ұрпақтары құстар қайтадан оралып жатыр. Сосын осының ішінен мені Мұқағали бауырым біліп, өте талантты ақын жігіт, арасында Мұқағали шақырып алдым. Мұқағали, бұны сен жазуың керек. Өткен осы топырақтың иесі сенсің, осы топырақтың жер сені сезінесің. Бұл мюзикл жасалғаннан кейін, енді бұлар әндерін бәрі түгел жасалады, ертең киімдерін жасаймыз, жаңағы басқасы тұрады. Бірақ мына мюзикл бір үлкен өзінше дүние болады да, кез келген қалаға барған кезде бұл сәнге айналу керек. Түркістан театрға келіп деп мюзиклге билет болмайтын жағдай жасау керек. Өткені қазір жалпы Қазақстанда қазір театрға деген жұрттың көрерменнің ықыласы өте сұмдық. Бір сағатта билеттер таусылып кетеді. Бір жылдан кейін түсеміз. Соған байланысты мюзикл дайындасақ деген ойымыз бар. Оның ішінде жаңағы оқиғалар болады. Түркістанға келгісі келеді, жігіті жұмыстан шыға алмайды деген сияқты әртүрлі немен. Ортасында әндері бар, сөйтіп бір жарым сағат. Ең соңында Түркістанға құстар келеді ғой былайша айтқан кезде. Жаңа жылға дейін оны дайындасақ деп енді нетіп отырмыз. Сосын енді республика күніндегі кеште осы жұмыстардың мына концерттік бағдарламалардың бір 70%-ын көрсетсек деген шама бар. Сосын ең қиналатын екі мәселе болған, мен ойлағам, мына фольклорлық ансамбльді жасақтау, одан кейін мына бенд мәселесі. Енді бенд мәселесінде кішкене әлі бір шешілмеген сұрақтар бар, өйткені өте бір Қазақстандан бір санаулы ғана бір басты ойнайтын жігіттер деген секілді. Сонда енді жұмыстар жүріп жатыр. Мынау фольклор ансамбль бәрі түгел топтасып келе қалды. Енді қолдарына ұстаған аспаптар бәрі түгел тұр, өздері ұстаған енді арзан жағдайларын түсіріп жүргендер, бірақ өте талантты жігіттер. Былайша қазір киіндіріп қолына аспабын берсек, ертең гүрілдетіп, мен деген бір 10 шақты Қазақстандағы жаңағы оркестрлардың қатарында отырып ойнай алады. Енді әуелі Құдай, одан кейін өздеріңіз ниеттеріңіз шығар, бір осындай сұмдық жастар топтасыпты. Мен жалығып кетпесін деп әзір бір сағат бос қойып отқаным жоқ, мүмкіндігінше. Сосын жаңағы мына жақта ыстық су бар екен, сенбі күні сол жаққа барыңдар, жексенбі мына жерге бақпайтындар, таңертең 9-дан келіп кешкі 6-ға шейін сол. Тілектеспін енді барлығымызға ортақ абырой бір осындай нәрсе болып тұр. Жаңағында болашақтағы үй мәселесі деген сияқты нәрселер, үлкен үміттер бар. Егер де бұлар ертең, енді әрине әртүрлі жағдай болады, бір нәрсенің реті келмей қалып, өздерін алданып қалған сияқты сезіліп, ертең бір қауым кетіп қалса, одан кейін келу қиын болады жұрттардың. Ал бірақ қазір бізге келгісі келгендер көп болыпты негізінде. Біз енді қазір тоқтатып қойдық қабылдауды, өйткені біз өзіміз жоспарлаған таланттарды жинап алдық. Енді Құдай қаласа көресіз. Сол енді сөзімізге ісіміз сәйкес болсын деп тілейік. Жалпы өте жақсы жұмыс істеп жатыр деп ойлаймын. Музыкант, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Нұрғиса Дәуешов Түркістанның мәдени тынысы өзге облыстардан көш ілгері екенін тілге тиек етті. Жоғары деңгейде өтіп жатыр. Себебі кеше конкурсқа қатысқан балдар кеше Азия дауысына қатысты. Бірақ Азия дауысы ол конкурс болған жоқ, ол жерде бірінші болғаннан кейін анандай қылып ашқан фестиваль ретінде показательный саған. Сол кеше қарап отырсам, мен енді ойламаппын ол балдар мына жаққа қатысады деп. Сөйтсем анау біз енді жоғарыдағы үлкен приемдарға қатысып жүрген балдар кеше келіп өнер көрсеткен кезде. Жас жұлдыздар, соның ішінде де кеше оларға біз мотивация беріп қойдық. Кім Бейсенбай Дүйсенбаев айтты, осы 100 штат ашып жатырмыз, осының ішінде жақсылар болатын болса алып қаламыз деген сияқты. Оларға да кім жастарға не мотивация болып жатыр. Ол біріншіден, екіншіден енді мына ұжыммен құттықтаймын. Менің Қазақстанда қазір 64,000 қатарда мәдениет қызметкері бар. Енді осы сразу Түркістан, енді биыл сіздің енді қолдауыңызбен ғой 64,100 болып отыр ғой. Ол енді негізі ол өте жаңағы мен өзім сол қызметтегі 120 штатты әрең алғанбыз. Өліп тұрып ана ұлттық экономика министрлігінен сол кезде ана жан жаққа ана жерге 10 мына жерге 5-еу бәрін бөліп тастадық республикалық. Сонда қатты қуанып қалдым. Себебі қазір жыл сайын оқу бітіргендер көп те, бірақ штат жоқ, жұмыс орындары жоқ. Бұл енді қазіргі мына жастарға, оның ішінде жаңағыдай жастарға үлкен мотивация, болашақтарына жол ашу былай айтқан кезде. Енді былай айтқан кезде сіздің егіп жатқан дәніңіз
Бирок бунун энди результаты менен да бир 2-3 жылда накты результат берет. 2-3 жылда. Сондуктан да азыркы бастама жакшы. Әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Мейрамбек Беспаев Түркістандағы осындай жаңалыққа қуанғанын жеткізіп, бірқатар ұсынысын білдірді. Түркістан енді тек қана зданиемен, бәрі керемет көркемі, өнерімен де бірге даму керек деп ойлаймын. Сол идеологияда мықты-мықты мамандар келіп жұмыс істеу керек. Арнайы жүйелі түрде жұмыс істеу керек. Мен біз әзекеңіз Сержанға әбден айттық, көргенің бар, білгенің бар. Талай жобаларда жүрсің. Не бір мықты жобалар жасадың. Енді осы жерге де бір ат салысып, жақсы-жақсы жұлдыздар шығар деп. Бастамасына сәттілік тілеймін. Өзіңізге рахмет, осындай қолдау та беріп отқандарыңызға. Әсіресе өнерлі адамдарға, таланттарға қолдау үлкен маңызды. Сол жағынан үйменде және болашақта болар деп отыр. Кім біледі, жаңалар бір-екі үйленіп осы жерде үйлі болып, арғы Семей ансамбльдер шығып кетті мүмкін ішінен. Сондықтан өте қуаныштым, мен осы үлкен коллективке айналсын. Түркістанның өзінің брендіне, бүкіл Қазақстанның брендіне айналатын жақсы-жақсы оркестрлер, жақсы керемет әншілеріміз, бишілеріміз, ұжымдар. Солар шыға берсін деген тілек айтамын. Біз де білгенімізді көргеніміз анда-санда келіп бірігіп мүмкін әндер жазармыз, оркестрмен мүмкін концерттер жасармыз. Құдай қаласа мен ойлаймын, біздің де Алматыдағы үлкен шараларымызға әншілерімізді қосайық. Жақында да бір конкурстан жеңімпазды біз үлкен кавер шоу деген жобама дауысын ұнатып қатыстырдық. Құдай қаласа көре жатарсыздар. Сол сияқты бірігіп жұмыс істейміз. Енді бүгін қуаныштымыз. Кеше конкурс, кешелі бүгінгі болып отқан тамаша етіп жатыр. Жан жақтан келіп жатыр екен. Енді ол жерде де конкуренция мықты. Нұрекең өзің көрдің ғой, білесің. Бірге оқығанбыз біз қазір тұрады. Бірге жүргенбіз. Сондықтан қуаныштымыз Түркістанның әсіресе өнеріне қолдау тауып жатқанына, өнерпаздарға осындай үлкен көңіл бөліп жатқанына, өзіңіз бастаған ертең Құдай қаласа осының бәрі із болып қалады, осының бәрі ертең айтылатын әңгіме болып қалады деп мен толыққанды айтыламын. Мен кезінде секең айтамын да, мен Райымбек Сейтімбетов атамыз да келген кезде қандай шәкірттер тәрбиелеп кетті, қандай тамаша із қалдырды. Соқсап бізде атымызда осы жерден қалдырайық деп ойлаймын. Енді жақсы болсын, Алла қаласа, сол сәттілік тілеймін. Дұрыс. Түркістан қаласының тарихы мен мәдениетінің дамуына үкімет мейлінше назар аударып келеді. Бұл дегеніміз мәдениет арқылы тек табыс алып келу ғана емес, Түркістандай киелі жерді әлемге танытып паш ету. Ендеше тарихы тереңде жатқан Түркістан шаһары Қазақстандағы тарихи туризмнің басты жобасы, әрі ЮНЕСКО мойындаған тарихи орын. Салтанат Тойболова, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.